Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Теміртау қаласының емделушілері шу шығарып жатыр. Өйткені қаладағы жалғыз флюорография құрылғысы жаз ортасынан бері жұмыс жасамай тұр. Жаңарқа ауданының орталығы Атасуда Ақселеу Сейдімбек атындағы жас қаламгерлер байқауы өтті. Жерлесіміздің кезекті жеңісі. Орта салмақ бойынша әлем чемпионы Геннадий Головкин канадалық Давид Лемиені 8-ші раундта техникалық нокаутпен ұтты. Кеншілер Астанасында кейбір азық-түлік тауарларының бағалары көтерілуде. Әзірге шенеуніктер бұл жағдайды тұтынушы сұранысының артуымен байланыстырып отыр. Алайда мұндай мәлімдеме облыс әкімін қанағаттандырмады. Аймақ басшысы мемлекеттік қызметкерлерді негізсіз көтерілген бағаны тексеруге шақырып, оған бастау болғандарды жазалауға бұйырды. Картоп, ұн, қант, сүт және басқа да азық-түлік өнімдерінің бағасы айтарлықтай жоғарылаған. Тұтыну тауарларының бұл түрінің бағасы бірден 10%-ға дейін артқан. Тіпті қызанақ пен қиярдың құны да екі есеге өсіп жоғары көрсеткішке жеткен. Сондай-ақ ет пен жұмыртқаның бағасы да дәл осындай жағдайда. Әкімнің алдында есеп берген мамандардың айтуы бойынша, бағаның негізсіз өсуіне кәсіпкерлердің өздері кінәлі. Нұрмұхамед Әбдібеков қызметкерлерді өңірдегі жағдаймен жіті танысып, бағаны назарда ұстауды міндеттеді. Если это наша фантазия. Егер де бұл біздің жергілікті кәсіпкерлеріміздің ойлап тауып жүргені болса, онда соңы жаман болады. Егер де тағы қайталанатын болса, онда жекелеген сауда желілерінің бастықтарының шаңын қағып алу керек. Облыс қызметкерлері бас қосқан алқалы жиында денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев дәрі-дәрмектердің бағасы туралы есеп берді. Бүгінде 600-ден астам дәріхана желілері жұмыс істеуде. Олардағы түрлі препараттар бағаны ұстап тұру меморандумда белгіленген талапқа сай. Сол себепті де дәрі бағасы тұрақты дейді мамандар. Лекарственные препараты. Дәріхана сөрелерінде сұраныста жоқ болған 500-ге жуық дәрі-дәрмектер әкелінді. Олар дәріхана желілеріне қойылды. Қазір біздегі дәрі түрлерде көбейтіліп жатыр. Олар 150-ден 170-ке жетті. Облыс әкімі шенеуніктерге азық-түлік бағасын қадағалау мониторингін одан әрі жалғастыруды тапсырды. Аймақтағы баға саясатының тұрақты болуы үшін қарағандылықтарды әрбір демалыс күндері өтетін ауыл шаруашылық жәрмеңкелеріне шақырды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласының емделушілері шу шығарып жатыр. Өйткені қаладағы жалғыз флюорография құрылғысы жаз ортасынан бері жұмыс жасамай тұр. Кесірінен тұрғындар ұзын сонар кезекте тұруға мәжбүр. Ал жылжымалы флюорография аппараты адамдарды қабылдап үлгермей жатыр. Вам не присесть, вот вы стоите с палочкой, не присесть нигде, здесь холодно, ни солнца, ничего. Теміртаулықтар үшін дәрігерге тезірек қаралып шығу бүгінде арман болып қалған. Жылжымалы флюорографиядан өтуге таңғы сағат 9-да келген емделушілер осылайша кезектерін 6 сағат бойы суықта күтуге мәжбүр. Ұзын сонар кезектен шаршаған халық ақыры емханадағы жағдайды бейне жазбаға түсіріп арнамыздан көрсетуді өтінді. Далада ұзақ кезек күтуден шаршаған тұрғындар флюорографиядан өте алмай кетіп қалады екен. Өйткені қаланың әр бұрышында қызмет көрсететін жалғыз жылжымалы құрылғы күніне 100-ден артық адамды қабылдайды. Ал жергілікті дәрігерлер рентген аппаратының 2 ай емес осыдан 3 апта бұрын істен шыққанын айтып отыр. Тіпті кезектен қажыған жұрт бірнеше рет шағымданып та келгенін мойындайды. 2 апта бойы қаражаттың тапшылығынан тұрған құрылғыны ақ халаттылар енді жөндепті. Во время установки бұл құрылғыны Қарағандыда жөндейтін мамандар болмаған соң өзге қалаға жіберіп жөндеттік. Ақша мәселесінің шешілуін күттік. Қазір бәрі дайын. Дүйсенбіден бастап емделушілерді емханада қабылдаймыз. Негізі жаңа құрылғы. Бірақ дәрігерлердің су жаңа деген құрылғылары Теміртаудағы нөмірі бірінші емханасына осыдан 10 жыл бұрын әкелінген еді. Содан бері жөндеуде көрмеген сөздерінше. Бірақ мамандар қаладағы жалғыз флюорография аппаратының әлі көп уақытқа жететінін сеніммен айтады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Октябрь ауданының 4 көшесі су жаңа балалар ойын алаңымен толықты. Абаттандыру жұмыстары модернизация бағдарламасы арқылы жүзеге асып отыр. Одан бөлек 85 сәкі, кір жаятын орындар мен жаттығу жасайтын бірнеше құрылғылар орнатылды. Бұл жыл басынан бері қолданысқа берілген алғашқы алаңдар.
Восток 1, 3 архитектурная көшесі мен 11-ші ақшам аудандарын қазір тану қиын. Қисайған темір терсектің орны әткеншектерге толған. Жасанды жасыл алаң да бар, ал жаттығуға арналған құралдар өз алдына әңгіме. Жасы мен кәрісі бар заманауи құрылғыларға қол жеткізгеніне риза. Здесь построили очень приятно. Бұрынғыдан өте әдемі болып қалды. Әсіресе сәккілер бар. Немеремді әкелгенде қадағалап отыруға да мүмкіндік бар. Енді әр дворда осындай болса екен деп сұраймыз. Мынау неше спортқа былай дайындалуға былайғы жерлерде енді барып нететін ақша болмаса да осындай жерлерде тегін балаларға да ойнайтын неше түрлі нелер бар. Жақсы жасалған енді. Жұрттың көптен күткен қуанышы модернизация бағдарламасы арқылы іске асыпты. Тұрғындар ақша жинап, үйлеріне жөндеу жұмыстарын жасап, қысқа мықтап дайындалған. Нысанның сыртын сылап, жертөлесіндегі құбырларын жаңартқан. Ал коммуналдық мекеме бюджеттен бөлінген 260 миллион теңгеге ойын алаңын орнатуды қолға алыпты. Алдын ала бұл аулалар өте тар болған. Біз кеңейттік. Жасыл алаңда балалар тек футбол ғана емес, баскетбол ойнауға да мүмкіндік бар. Автотұрақты да сыйғыздық. Бұдан бөлек әр тұрғын үйдің алаңы халықтың ыңғайлы өмір сүруінде қамтамасыз етіпті. 25 сәк орнатқан, кір жаятын арнайы жерді де бөліпті. Ал оның бәрін қадағалау үшін бейне камералар қойылған. Енді бұқара еш алаңсыз көліктерін де аулаларына қоя алады. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Жаңарқа ауданының орталығы Атасуда Ақселеу Сейдімбек атындағы жас қаламгерлер байқауы өтті. Үміткерлер үш жанр бойынша сайысты. Аталмыш байқау жылдағы дәстүрге айналған. Шараға 38 шығармашыл жас қатысып, жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жылдан басталған облыстық байқау биыл Жаңарқа ауданында жалғасын тапты. Жиналған топ алдымен аудан орталығындағы Сәкен Сейфуллиннің мұражайын аралады. Одан кейін қарауыл төбедегі Ақселеу ағаның басына барып рухына тағзым етті. Ал сайыстың қорытындысы мәдениет үйінде жарияланды. Байқауға 16-35 жас аралығында мектептің жоғарғы сынып оқушыларына бастап ел ішінде танымал болған шығармашыл жастар қатысқан. Биылғы жылы арнайы осы Ақселеу ағамыздың еліне жеріне келіп өткізейік, сол кісінің басына жастар зиярат етіп бастарын есін деп сондай ниетпен алып келіп отырмыз. Ақселеу ағамыз халыққа көптеген артынан бізге мұра тастап кетті. Сол асыл мұраны біздің жастар оқыса білсе дейміз. Екіншіден сол біздің Ақселеу ағамыздай дарынды жастар шықса екен дейміз. Сондай жастар мынау елші алтын келіш дейді ғой. Сондай жастар әрбір ауылда бар деп есептейміз. Сол жастарды біз анықтап халықтың алдына шығарсақ. Бұл байқауда сайыскерлер поэзия, проза, көсемсіз оқу жанрларын әр қырынан ашуға тырысты. Поэзиядан Қуаныш Медеубай, прозадан Арман Әлменбет, көсемсізден Жәнібек Әлиман бірінші орынды иеленді.
Ал Рауан Қабидолдин Орбұлақ шайқасындағы Салқам Жәңгірдің ерлігі жайында жазған дастаны мен бас бәйгені қанжығасына байлады. Рауанның айтуынша, кеңес үкіметі кезінде ұлттық мүддені насихаттауға рұқсат берілмеген. Енді болашақта Ақселеу ағасы сияқты түп тарихымыздың тереңіне бойлауға тырыспақ. Сайге жоқ Салқам Жәңгір бұл, есірге ротты өшірем деген тәңірден жауған жаңбыр бұл. Қоңтайшы батыр шегінді кере, алашта батыр жоқ деп пең, қазақтың сонда небір жүрегі темірден беріп боп кеткен. Ақселеу ағамыздың атындағы жүлде енді сол кісінің бүкіл еңбек жолы, данышпандылығы, сол кісінің қажыр қайраты, ұлт қайраткерлігі, сол кісінің атындағы жүлде алып отырған азаматқа менің ойымша үлкен дем береді, рух береді, болашаққа деген талпыныс. Елдің жоғын жоқтауға, елдің жыртысын жыртуға сол азамат лайықты деп есептеймін. Сондықтан да өзім Ақселеу аға сияқты елдің абыройын ақтауға тырысам. Ақселеу Сұланұлы ғалым, композитор, этнограф, журналист, жазушы, сегіз қырлы бір сырлы өнер иесі. Ғалым қазақтың ел аузында ғана айтылатын күй аңыздарын жарыққа шығарды. Ұлттық нақышта ғажап әндер туғызды. Қазақтың қар өлеңін зерттеді. Публицистикалық тың мақалалар жазды. Алайда жазушылық қабілеті көмескі күйде қалып қойғандықтан осы байқау Ақселеу ағаның прозалық шығармаларының насихатталуына жол ашпақ дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде қалалық мәслихат депутаттары еңбек ардагерлерін ұмыт қалдырмауда. Жақында 70-ке келген Малика Ысқақованы қызметтестері мерейтойымен арнайы құттықтады. Ұзақ жылдар бойы қаржы бөлімін басқарған еңбеккер өз өмірін Кеншілер Астанасының дамып көркеюіне, гүлденуіне бағыттаған. Мерейтой иесі 70 жасқа келсе де өзін жақсы сезінуде. Қалалық мәслихат хатшысы Қабдығали Оспановпен бірнеше жыл бірге жұмыс істеген. Малика Рахметқызы зейнетке шыққанға дейін лауазымды қызметтер атқарған. Кездесу барысында елі үшін бірге еңбек етіп, қаланың көркейіп, абаттануына атсалысқан көптеген әріптестерін еске алды. Күні бүгінге дейін қызметтестеріне ақыл-кеңестерін беріп отырады. Депутаттар мерейтой иесіне денсаулық пен ұзақ ғұмыр тіледі. Төтенше жағдай департаментінің құрылғанына 20 жыл. Осыған орай облысты құтқарушылар кәсіби біліктіліктерін көрсетіп, халықты кез келген апаттан алып шығатын техникаларымен таныстырды. Айтулы шараға біздің түсірілім тобымыз да барып қайтқан еді. Тіркемені жалғап, адамдар мен жүкті тасымалдауға арналған КамАЗ топырақпен шалшықты да, сусымалы құм мен қалың қарда да жүретін Нива. Су тасқыны, қарлы боран, жаппай қирау жағдайында ең қажетті сүйрегіш ламбауыр көлігі санасақ 20 техника тізіліп тұр мұнда. Өрт сөндіру құралдары қызметкерлер киетін арнайы жабдықтың небір түрі бар. Құтқарушылар 20 жылдық мерейтой аясында өздерінің еліктеріндегі құтқару құралдарын халыққа көрсетті. Саябаққа жиналғандарға мамандар алып көліктерді таныстырды. Келушілер естелік суретке де түсіп мәре сәре. Ал болашақ құтқарушыларды даярлайтын 5 мектептен келген 25 оқушы өзара сынға түсті. 4 кезеңнен тұратын жарыс халықты апаттан сақтап, алғашқы көмек көрсетуге арналған. Негізгі мақсаты адамдарды дер кезінде құтқару, дер кезінде бірінші медициналық көмек көрсету, дер кезінде авариялық жұмыстар жүргізу. Осыдан 20 жыл бұрын елбасының жарлығымен төтенше жағдайлар комитеті ашылған болатын. 2004 жыл қазан айында Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар өкілетті орган мәртебесін алды. Өткен жылда да республикада ұлттық қауіпсіздік маңызды құрылымдық жүйеге айналды. Яғни өрт сөндірушілер өздерінің күштерін көрсетті, қаншалықты олар жасай алатын. Мынау политехникалық құтқарушыны дайындайтын колледждің балалары өздерінің жаңағы өнерлерін көрсетіп жатыр. Авариялық құтқару жасағы Қарағанды облысының тағы да өздерінің өнерін көрсетті. Сондай-ақ мынау кинологиялық қызмет дейміз. Олар да бүгін осы жерден табылып жатыр. Көктем бола тасқыннан көз ашпайтын өңір жыл сайын арнайы техникамен толығып, жас мамандардың біліктілігі артып отыратын көрінеді. Бұл өз кезегінде бұқараның тыныш жатып, бейбіт өмірін қамтамасыз етеді дейді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлеуметтік желіден кездесуге, өлеңге құмар жастар желілік байланыстан шығып, облыстық бейнелеу өнер мұражайында бас қосты. Кездесу қаламыздағы жастар арасындағы әдеби байланысты дамытуға арналды.
Эльдар Шарипов бұл шара туралы ғаламторда таралған хабарландыру арқылы естіпті. Құрбысының ұсынысымен әлеуметтік желідегі әдеби топқа тіркеліп, ондағы жас ақындармен байланысқа түскен. Мұндай жиындарға алғаш рет қатысып отырған ол, өзімен қоса бірнеше өлеңін ала келген көрінеді. Поэзиямен жақындағаны айналса бастаған Эльдар, мұндай кештер шығармашылықты шыңдауға көп септігін тигізеді дейді. Мұндай кездесулер көп болғанын қалаймын. Яғни пікірлес адамдар жиналса, ол өте жақсы. Өз өнерімен бөлісесің, саған сын айтылады. Жас ақындарға мұндай жиындар көп көмек береді. Әдеби кешке жиналғандардың басым көпшілігі жастар. Қатысушылар түрлі бағыттар бойынша өнер көрсетті. Жиын барысында танысқандар өз араларында өлеңдер ғана емес, прозалық шығармаларын да оқыды. Независимо от общественного мнения, от людей, которым неизвестно слово сожаление, которые не знают слова этика. Вам не понять моей эстетики. ВКонтакте әлеуметтік желісі арқылы жас ақындардың басын қоспақ болған Виктория Аршукова. Шараны ұйымдастырушы аталған желіде Қарағанды ақындары атты топ ашқан. Бүгінде ол топқа шамамен 140 адам тіркелген көрінеді. Сегодняшнего литературного вечера. Әдеби кеш қаламызда поэзияны дамытуға арналып отыр. Әлеуметтік желідегі топтың тіркелушілері арасында байланыс орнату үшін және шығармашылығымызбен таныстыру үшін бұл кешті өткізіп отырмыз. Кездесу барысында жиынға қатысушылар әндер орындап, келешектегі кездесу жоспарларын талқылады. Галстуксыз кездесу форматында өткен шара жас қаламгерлердің танысып, әдеби ортақ құруларына үлкен септік етпек. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық бүлдіршіндер Сібірден келген экзотикалық жануарлардың өнерін тамашалады. Орталық циркке Якутияның Гаухар циркі гастрольдік сапармен келді. Көрермендер мәңгі тон жылуы эксклюзивті цирк шоуын тамашалап, аппақ қардай алхе мен қаракөз безил арасындағы махаббат дастанына куә болды. Шоуды көптен бері сағынған қарағандылықтар залды лық толтырды. Екі тағдыр, олардың отбасылары, ақ және қара бақсы арасындағы қақтығыс, сондай-ақ мейірім мен сүйіспеншілік сезімін актерлар акробаттық трюктермен, бақсылар шайқасымен, эквилибристика өнерімен баяндай білді. Матчтағы алты бақандағы сахиналарды шыр айналдырған акробаттардың өнері жиналған қауымды таңғалдырды. Қарағанды жұртшылығы алдында Сібірдің бұғылары, аюлары, ақ түлкілері мен лайкалары да аянып қалған жоқ. Александр Голиков, Гауһар цирктің акробаты, оның ең сүйікті қойылымдарының бірі сахина айналдыру, немесе әуеде сахинамен айналу. Мұндай деңгейге қол жеткізу үнемі дайындық пен жаттығу жұмыстары, ізденісті қажет етеді дейді әртіс. Моим основным, можно любимым номером. Бұл жанр менің сүйікті және негізгі нөмірім деп айтсам болады. Оны жасау үшін көп еңбек пен күш жігер қажет. Ең бастысы, көрермен сені сүйсініп тыңдап, жылы қабыл алса, міне сол маңызды болмақ. Асыр салып ойнақтаған клоундар көрерменнің көңілін тауып, цирктің сәнін келтіріп, жиылған жұртшылықтың екі езулерін екі құлақтарына жеткізді. Әртістер бірінен бірі асатын қойылымдарды ортаға салды. 2 сағатқа созылған уақыт ішінде Сібірдің экзотикалық жануарларының өнерін кішкентай көрермендермен бірге үлкендер де қызыға тамашалады. Айта кету керек, Сібір циркінің жарқын жұлдыздары бұғылар. Бұл бұғы үйрететін тундрадағы және әлемдегі жалғыз цирк. Маған бүгінгі цирк ұнады, андай аюлар, андай ойнағандары, иттер жүгіргендері ұнады. Осы цирктің барлығы ұнады. Ұнады, жақсы. Есімде жаңағы әлемдері недері, вообще не клоундары, жаңағы нелер, артистический жаңағы нелеріні, билегендеріне бәрі ұнады, жақсы. Қорбаңдаған аюлар мен тундралық иттер, ақ түлкілер, бұғылар, кептерлер, олардың барлығы да адамның тілін түсінеді. Үйретушінің берген бұйрығын қаз қалпында айнытпай орындайды. Бұндай жануарлармен біз кейбір елдерде жекелеген нөмірлер көрсетеміз дейді труппа жетекшісі Александр Поселский. Біз әлемнің көптеген елдерінде өнер көрсеттік. Қытайда, Жапонияда, Америкада болдық. Сіздерге әкелген бағдарламамызбен де басқа да нөмірлермен біз әлемнің түкпір-түкпірін араладық. Айта кетейік, Гауһар цирк солтүстік полюстағы Саха Республикасының Якутск қаласында орналасқан. Еуропаны толықтай аралаған цирктің өнерпаздары алдағы 6 айлық гастрольдік сапар барысында елімізден бөлек Қырғыз Республикасы, Беларусь, Түркменстан, Балтық елдеріне сапар шекпек. Ұжымда 30-дан астам әртіс жұмыс істейді. Гауһар цирк өнер фестивалі қаламыздағы цирк ғимаратында 8-ші қарашаға дейін жалғасады. Келіңіздер, кешігіп қалмаңыздар.
Меруерт Балкиева, Жасыл Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жерлесіміздің кезекті жеңісі орта салмақ бойынша әлем чемпионы Геннадий Головкин канадалық Давид Лемиені 8-ші раундта техникалық нокаутпен ұтты. Енді WBA, IBO, WBC чемпион атағы бар қазақстандықтың қоржынына IBF белдігі қосылды. Жекпе-жек басталысымен-ақ жерлесіміз өз қарсыласынан озық тұрғанын дәлелдеді. Лемиенің әлсіз тұстарын байқап бірнеше соққылар жасап үлгерген Головкин көрермендердің сеніміне алғашқы раундтарда ие болды. Айқасының төртінші раундынан бастап канадалық боксшы да қарқынын үдете бастады. Бірнеше соққылар қатарын жасаған Леме де өзінің осал емес екендігін дәлелдеуге тырысты. Алайда қанша жерден жанталасқанымен Головкиннің соққыларына тойтарыс бере алмай есеңгіреп қалды. Looking to finish already in round number four. Hammers Lemieux with another left hook. Straight right hand up the middle. Left hook again. And here we go. Кейінгі раундтарда жерлесіміздің үлесіне тиді. Жекпе-жекті соңына дейін жеткізуге тырысқан Лемиені соққының астына алған Головкин 8-ші раундта техникалық нокаутпен жеңіске жетті. Good right hand by Lemieux, but the uppercut by Golovkin drives him back into the ropes. The body shot hurt him again. Steve Willis is going to stop the fight. Technical knockout for Golovkin in the eighth. Айқын басымдықпен ұтқан жерлесіміз кездесу соңында барша жанкүйерлер мен демеушілеріне қазақ тілінде алғыс білдірді. Thank you very much, my friends. Thank you very much, my people. Thank you very much, my sponsor, BA Group and Cessna Bank. Үлкен рахмет, рахмет сізге. Thank you, Геннадий. Головкиннің кезекті жекпе-жегі оның 34-ші жеңісіне алып келді. Кәсіби рингте өткізген шайқастарын жерлесіміз осымен 31-ші мәрте уақытынан бұрын аяқтап отыр. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.